Армысыздар ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандыда мемлекеттік бағдарлама бойынша қайта даярлаудан өтіп жұмыс істеп жүрген жалғыз бастаналар жанжал көтерді. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков Жезқазған өлкесіне іссапармен барды. Шаһарымыздың 80 жылдығына сый ретінде электр станциялар әдемі суреттермен графиттік үлгіде өрнектелмек. Қарағандыда мемлекеттік бағдарлама бойынша қайта даярлаудан өтіп, жұмыс істеп жүрген жалғыз бастаналар жанжал көтерді. Олардың айтуынша, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне жалдамалы баспаналы өтініштері қаралмай келеді. Кейбірі тіпті жасың асып кетті деген жежелеумен тізімнен де алынып тасталған. Ал басқарма басшылығы жұртты сабырға шақырмақ түгілі арызданушылармен айтысып әлек болуда. Мемлекеттік бағдарламаға сәйкес 29 жасқа толып кеткен құжаттың иелері баспана алу құқығынан автоматтық түрде айырылып, тізімнен алып тасталған. Мүгедек баласының асыраушысы 23 жасынан жесір қалған Жанат Сағадиева комиссия шығарылған бұл шешіммен мүлдем келісер емес. Қазіргі уақытта білесіз ба қайда тұрам? Магазинді арендовать етіп тұр. Магазин білесіздер ғой қандай ол суық. Мен декабрьде тағы 4-ші балаға кішкентай болған. А мен қалай тұрам? Пеш жағам қыста. Өздеріңіз ойлаңыз, біз бұл жерге еріккеннен келіп отқан жоқпыз. Бәріміз сондай шаруамен келіп отырмыз. Соны бізге біз сұраймыз, сол әкімнен бе, кімнен өзі, кім болсын біреу бізге көмектессе екен деп біз. Көп қиналдым мен өзі өмірде. 20-20 жол картасы мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыспен қамтылып, алдағы уақытта пәтер кілтін иеленеміз деген шағымданушылардың үміті ақталмай қалды. Квартира жалдап тұрамын 40 мыңға. Жұмысқа тұрдым. Ани как центр занятости, олар не дейді, қалай мысалы, безработная должна быть. Олар мен жұмыс істемеймін ғой. Сосын олар мені алды, жұмысқа специально маған жұмысқа тұрғызады мені олар. Енді жұмысқа тұрғызады, сосын квартираға мен уже документ жинаймын. Осы программа бойынша. Оны бәрін істедік, документтерін жинадым, жұмысқа тұрдым. Енді вот тосып отырмыз. Енді маған айтады, сізде дейді, бұл категорияға не подходит дейді. Мына жерде кісілер сөйтіп айтып тұр. Мен уже неше ай тосып отырмын. Беталда надежда ғой, онда сразу айту керек, онда біз осылай жүрмеуші едік, онда уже басқа іздеуші едік. Наразы топтың айқайы басшылар жиналғанда өршіге түсті. Комиссия талқысында өтпей қалғандарына нақты жауап қайырмай, бір-біріне сілтеген шенеуніктер сұраққа жауап беруден бас тартып, түлкі бұланға салды. Не Надежда Митрофановна ответьте, Надежда Митрофановна, директор центра занятости, который непосредственно реализует данную программу. Жанжалға айналған жиынның аяғында жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі жетекшісінің орынбасары Айгүл Ақжанова бір жылға жуық жатқан құжаттарды енді қарастырып, бір аптаның ішінде арызданушыларға жауабын айтуға уәдесін берді. Для того, чтобы вам ответить на ваши вопросы, я вам сказала, дайте мне неделю для того, чтобы с Надеждой Митрофановной сели и разобрались. Это было в начале нашего разговора. Құрғақ шөппен ауыз сүртіп, жылдың басынан уәде беріп келе жатқан жауапты мекемелер басшылы сасқан жоқ. Айтуларынша байбалам салып, табалдырықты тоздырып жүргендерді алғаш рет көріп отыр. Сондықтан мәселені жіті қарауға алатындарын айтып, жұртшылықты арқадан қағып шығарып салды. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақтарды дамыту бойынша кешенді жоспарды жүзеге асыру мақсатында облыс әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков Жезқазған өлкесіне іссапармен барды. Аймақ басшысы жаңа қызметіні бастағаннан бері өңірлерге алғашқы сапарын мысты өлкеден бастады. 2012-2020 жылдарға арналған Жезқазған Сәтпаев Ұлытау аудандарының әлеуметтік экономикалық кешенді бағдарламасы қабылданған. Оның ішінде Қазақмыс корпорациясының мералды шикізатын байыту, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, шағын және орта бизнесті дамыту сияқты түрлі салалар бар. Аймақ басшысы сапар барысында Жезқазған түсті металл тау-кен орнының жұмыс барысымен танысып, Сәтпаевтағы салынып жатқан тұрғын үйдің құрылысын бақылады. Сонымен қатар аймақ басшысы халықпен кездесіп, өңірдің басшыларымен жиын өткізді. Әкімдер алдымен негізгі күшті моноқалаларда бизнесті жүзеге асырудың жеті бағытын қолға алу керек. Президент те кәсіпкерлікті дамытуға баса назар аударуда. Бізде өңірлерде елбасының тапсырмасын лайықты дәрежеде орындауымыз қажет.
Шахарымыздың 80 жылдығына сый ретінде электр станциялары әдемі суреттермен графиттік үлгіде өрнектелмек. Бейнелеу өнерінің шеберлері өз туындыларын Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі ұйымдастырып отырған сурет байқауына ұсынбақ. Шығармашылық сайыстың басты міндеті қолөнер шеберлерінің еңбегі көрмелерде не болмаса ешқандай басылымдарда жарық көрмеген абзал. Энергетиктер жазғы маусымдық конкурсын қаламыздың 80 жылдығына арнап отыр. Суретшілердің басты тақырыбы да осы мерейтойға бағытталған. Ең бастысы қолынан бал тамған әрбір таланттың бұл байқауға қатысып бағын сынауға мүмкіндігі бар. Басты мақсат бейнелеу өнеріндегі айшықты бейнелерді графиттілгіде нақышына келтіре салса болғаны. Оған аймағымыздағы 30 электр станциясы көзделіп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша жыл сайын өткізіліп тұратын жарысқа жастардың қызығушылығы артып, қатары көбейіп келеді. Каждый год тематика разная. Өткен жылғы байқауда көптеген туындылар жасалып, су әлеміне саяхат бейнелерде ұсынылған болатын. Қазірдің өзінде Алматы қаласының бірнеше суретшілері хабарласып, сайысқа қатысқысы келетіндіктерін айтуда. Әр орындарға сыйлықтар беріліп, үздік суретшілер алғыс хаттармен марапатталмақ. Шебер қолды суретшілер электр станцияларының қабырғаларына көркемделген суреттер салып, өз ерекшеліктерін көрсетуге тырыспақ. Сонымен қатар Қараған жарық мекемесі жаз маусымында балалардың қауіпсіздігі үшін ашық қалған не болмаса апатты жағдайда тұрған тоқ көздерін байқаған болса, жедел түрде өздеріне хабарласуын сұрайды. Біз, яғни Қарағанды жарық мекемесі барлық қала тұрғындарының көше бойларынан ашық қалған тоқ көздерін немесе үзіліп жатқан сымдарды байқаған болса, бізге міндетті түрде хабарласуларын сұраймыз. Демалысқа шыққан оқушылардың қиын жағдайға тап болмасы үшін алдын алуды қолға алып отырмыз. Әрбір қоңырау біз үшін өте маңызды. Шахарымыздың 80 жылдық мерейтойына арнап Қарағанды жарық мекемесінің ұйымдастырып отырған суретшілер байқауы әсем қаламыздың көркін арттыра түспек. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Қауқар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Өкпе құрты Абай ауданына қарасты ата шаруа қожалығындағы ірі қаралардан табылған. Еттен кесел анықтаған мамандар артынша мал соңында жүргендерді де тексеруден өткізіпті. Абырой болғанда олар аурудан аман болып шыққан. Қазір дертке шалдыққан мал түгел сойылып, ет комбинатына жөнелтіліп жатыр. Оның өзінде етті басқа емес, тек консервілеуге ғана жарайтына қадап айтылыпты. Бірақ кесел анықталғанға дейін сойылып, саудаға шығарылған малдың барында жасырмайды мамандар. Сондықтан олар өңірдегі жұртты әрі қараның етін қолдан сатып алмауға шақырып отыр. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қыр гүлдерін тозаңдандырып, сөл беретін араның пайдалы балы тағы Қарағандыда. Бұл жолы Кеншілер шаһарына сонау Башқұрт, Алтай, Қырғыз елінен бала келінді. Дәмді базарлықтар отандық өнімнен де кенде емес. Сан түрлі дертті емдеуге қолданатын әселге қызығушы көрермен Гүлназия Мирханқызының бейнебаянын көріңіздер.
Қарақұмық, жүке ағашы, балауы және жабай бал. Барлығы көрмеге ара өнімнің 30 түрі қойылған. Құны да қалта көтерерлік. Ең арзан балдың келесі 1500 теңге. Пасека Калашников отаршылары табиғи таза жерде жүретін бал өнімдерін әкелген көрінеді. Дәмі тіліңде үйреді. Арасында отандық өнімдеріміз де табылады. С 3 по 13 июля у нас представлены 30 видов меда, конфетюр, восточные сладости. Медов очень много разных, каждый для себя подберет, какое ему нужно. Мы работаем с 9 до 19. У нас также действует акция. При покупке 2 кг меда или более, килограмм меда в подарок. Бал барлық ауруға дауа, тіпті ұяшықтары да қалық емінде кеңінен пайдаланылады. Мұны дәрігерлер де мойындап отыр. Жарақатқа бал таңу әдісі жараның тез жазылып, тыртықтың тез бітуіне сеп. Сонымен қатар спортшылардың таңдаулы тағамы. Құрамындағы қуатты элементтер жаттығуда жоғалтқан күшті қалпына келтіріп, ағзадағы тепе-теңдікті сақтап тұрады. Қант диабетімен ауыратындар үшін табиғи бал қант алмастырғыш болып табылады. Тұмау кезінде таптырмас дәрі. Тамақтың бітелуін көздің іріңдеп, балшықтануында және өкпе қабынғанда пайдалансаңыз тез сау. Например, мед с маточным молочком. То есть он подойдет тем, у кого давление, он нормализует его давление. То есть повышенное понижает, пониженное повышает. Также рекомендуется женщинам, кормящим матерям, период беременности. То есть защита, силы организма защитные. То есть он очень помогает вот именно ну, женщинам, беременным для женщин. Осындай сұранысы жоғары Ресейден әкелінген әселдің түр-түрін Нүркен Әбдіров спорт сарайының бірінші қабатынан табаласыз. Екі келіге бір келі тегін аламын десеңіздер, асығыңыздар, тәттілер әлемінен құрғалмаңыз. Также у нас представлены натуральные конфетюры, это разновидность джема. То есть они изготовлены из фруктов. Тут если ягоды не цельные, если фрукты, то они мелко резаны. И добавление вялочного пектина и фруктозы. То есть они подходят также диабетикам. То есть их можно, они натуральные, очень полезные. Они такие вкусные, конечно. Также есть восточные сладости. Келушілер үшін балдың дәмін татып, өз таңдауын жасау тегін. Оның үстіне мұнда дастарханға көрік берер түрік тәттілері де қойылған табиғи жемдер, жеміс-жидектер жасалған. Ал шығыс тәттілер композициясында рахат лукум, нуга, парварда, ассорти сияқты түрлі тәттілер де сырқатыңызға дауа болары сөзсіз. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық қорғау органдары мен күш құрылымдары арасында генерал-майор Нұрлан Армияұлы Рахымберлинді еске алу кешіне арналған шағын футболдан 2 күндік турнир өткізілді. Осымен екінші мәрте өткізіліп отырған сайыс салауатты өмір салтын қалыптастырмақ. Генерал-майор Нұрлан Армияұлы Рахымберлинді еске алу кешіне арналған шағын футболға 10 команда қатысып, өзара кім мықтыны анықтады. Облыстық прокуратура, қаржы полициясы, ішкі істер департаменті қызметкерлерінен жасақталған топаралық жарыс, ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппаровтың сайыскерлерге сәттілік тілеуімен басталды. Генерал-майор Нұрлан Армияұлы Рахымберлинді еске алу кешіне арналған шағын футболға қатысушыларға сәттілік тілеймін. Осымен екінші рет өткізіліп отырған жарыс ендігі кезекте жыл сайын өткізіліп тұрмақ. Сонымен қатар бұл жарыс құқық қорғау органдарын спортпен шұғылданып денсаулықтарына көңіл бөлуіне мүмкіндік бермек. Ойын басталған сәттен көрерменін теңбіл допқа телмірткен аяқ топшылар жеңіске жетудің жолын қуды. Оң қапталдан шабуылды үдете түскен ішкі істер департаменті құрама командасы қарсыластарын есеңгіретіп тастады. Қаржы полициясы тобының аяқ топшылары да жеңісті қолдан бермеудің амалын іздеді. Ержан Мұрсәлімов аталмыш сайыстың жастарға берері молына сенімді. Полиция генерал-майор Нұрлан Армияұлы Рахымберлин 2013 жылы өмірден қайтып, осы биыл туған күніне қарсы екінші рет өткізіліп отыр. Бұл жарыс жыл сайын өткізіледі деп ойлаймыз. Бұған негізгі көмек көрсетіп отырған Қарағанды экономикалық университеті осындай тамаша залды беріп бізге және Орталық Азия академиясының президенті ректор Бақтыбай Жолжақсынович Жұныс Мырза. Ойын алаңында ала допты шұбырта қақпаға енгізу әрбір құқық қорғау мамандарының басты міндеті болды. Михайлов ықшамауданының полиция бөлімі қызметкерлері де үздікшіліктен көрінуге барын салды. Абзал Жүзбаев осындай сайыстардың қатар көбейсе, бәсекеде арта түсетінін жеткізді. Бірден бір себеп болып отқан іс-шара жастарға, спортқа, полиция қызметкерлерінің және де басқа да құқық қорғау органдарының құлшынысын арттыру және де ішкі істер саясатына, ішкі істер саласына деген қызығушылығын арттыру мақсатында жан жағынан құқық қорғау органдары қызметкерлерін жан жағынан көрсету болып табылады.
бұл турнир бұнымен аяқталмайды, және де жастарға айтатынымыз, осындай спорт түрлерімен айналысып, алдағы уақытта елін әртүрлі бағытта қорғай беруіне тілектеспін. Байрақты бәсекенің жеңімпаздары сый-сияпаттармен марапатталып, алаңда үздік ойын көрсеткен футболшылар алғыс хаттарға ие болды. Генерал-майор Нұрлан Армияұлы Рахымберлиннің туған күніне арналған сайысты ендігі кезекте жыл сайын өткізіп тұру дәстүрге айналмақ. Мақсат Бисенаев, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық боксшылар Таразда өткен спартакиададан жүлделі оралды. Бір алтын, бір күміс, екі қоланы қанжығаларына байлаған жерлестеріміз жалпы командалық есептің төртінші сатысына орналасты. Тараздағы дүбірлі додада кеншілер қаласы намысын 21 боксшы қорғап, соның төртеуі жүлдеге қол жеткізді. Алтын медальді Айда Абикиева қанжығасына байласа, 60 келі салмақта Жансая Каримова күміс жүлдені қанағат тұтты. Осы 25-нен осынан шейін Тараз қаласында спартакиада школьниктан жарыс өтті. Қарамтың 8 қызымыз, 13 балдарымыз жарысқа қатысты. Сол жарысты, сол жерде Абикиева Аида бірінші орын алды, 60 салмақта Каримова Жансая екінші орын алды, Асыл Аскарова үшінші алды. Алтын жүлдені иеленген Аида Абикиева екі қарсыласын айқын басымдылықпен жеңді. Өзінің айтуынша таразды қарумен айқасу қиындау болған екен. Бірақ жеңіске деген талпысының арқасында биік белестен көріне білді. Осы жарыста спартакиада школьников болды Тараз қаласында. Мен 60 кило салмағында спорт еттім. Бірінші орын алдым. Бірінші қарсыласым Тараздық болды. Үш раунд ойнап шықтым. Қиын болды бірінші бой. Екінші бойым Шымкентпен болды. Оны мен бірінші раундта жеңдім. Енді боксшылар екі айлық демалысқа кетіп, содан кейін ел біріншілігіне және әлемдік додаларға жаттығуларын бастамақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гауһар Әбдірахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.